Инновациялық Еуразиялық университетінде жыл сайын дәстүрлі түрде қала мектептерінің оқушыларына арналған IT мектебі іске қосылады. Биылғы жылдың ерекшелігі есту және сөйлеу қабілеті бұзылған балаларға арналған нөмірі бірінші арнайы мектеп-интернат мемлекеттік мекемесімен сабақ өткізді. IT мектебінің негізгі мақсаты балаларға ақпараттық технологияларға қызығушылық ояту, информатика ғылымының әртүрлі бағыттарымен танысу. Курстар 6 модуль бойынша ұйымдастырылған: веб-бағдарламалау, компьютерлік графика, фото және видео түсіру құпиялары, бейнені өңдеу, робототехника, компьютерлік анимация. Университеттің профессорлық-оқытушылық құрамы мен мамандандырылған қызметкерлері оқушылармен жұмыс істейді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, есту және сөйлеу қабілеті бұзылған балалар ұсынылған ақпараттық модульдерді қабылдауды жеңілдететін көрнекі, есте сақтау және қабылдау функциясы жақсы дамыған. Сонымен қатар ондай балалармен жұмыс жасау қиындық тудырмайды. Особенность восприятия в основном под дети с нарушениями. Есту мен сөйлеу қабілеті бұзылған балалар ақпаратты көру арқылы қабылдайды. Яғни бұл бала көрген нәрсені визуалды жақсы сезінеді деген сөз. Сондықтан бұл үрдіс ақпараттық блокты модульдерін игеру үшін бізге көмектеседі. Себебі визуалды қабылдау жоғарғы болып тұр. Күзгі IT мектебі студенттерге ақпараттық технологияларды игеруге, олардың болашақ мамандықтарын, сонымен қатар университеттің профессорлық-оқытушылық құрамы үшін баға жетпес тәжірибені анықтауға тамаша мүмкіндік болып табылады. Аслан Ертісбаев, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.